Ал Таразда лауазымды полицейлердің қатысуымен болған төбелеске байланысты тергеу аяқталып, іс сотқа жетті. Бамбук лақабатымен танымал облыстық экстремизмге қарсы күрес басқармасының бұрынғы басшысы Мұрат Үмбетәлиевтің үстінен екі немесе одан да көп адамды өлтіруге оқталу бабы бойынша іс қозғалған еді. Алайда өзін жәбірленушімін деген лауазымды полицей бұл айыппен келіспей отыр. Сот залына ксемен жеткізілген Мұрат Үмбетәлиев камера алдында қымсынбат, өзін барынша байсалды ұстаған полиция алқабилер талқысынан көрі жалғыз соттың қарауына сенім білдірді. Өз әрекет үшін жауап беруге дайымын деген ол, тек тергеу бір жақты жүргізгенін айтады. Я себя ответственность не снимаю. Я готов нести уголовную ответственность, готов отвечать за свои поступки. Ну, прошу суд просто единственное разобраться по справедливости, по совести. А у вас в руках был нож? У меня был не нож, у меня был этот монтажный нож, я тогда работал ночью. Ал адвокат тағылған айыпты түгелімен терістейді. Қорауындағы азамат бұл әрекетке қасақана бармаған деп жеңіл баппен жазалауды сұрады. Ал алғашқы тыңдалымда қос бірдей жәбірленуші төбе көрсетпеді. Онысын Ерлан Бектұрғанов пен Марсель Жетпісбаевтың ем алуларына байланысты деп түсіндірді. Сөз кезегінде ол судьядан әлеуметтік желіде кең тараған бейне көріністі өшіртуді талап етті. Оның ойынша Үмбетәлиевті ақтау сатындағы бұл бейне жазба сот процесіне кедері келеді деп санайды. Меніңше бұл дұрыс жасалмаған қадам. Бұл бейне роликті таратқандары өте орынсыз. Сондықтан YouTube-қа және әлеуметтік желіге тараған қылмыстық іске қатысы бар видеоны өшіруді сұраймын. Адвокат айтқан бейне мынау. Мұнда криминалды полиция басшысы Ерлан Бектұрғанов пен Байзақ аудандық халыққа қызмет көрсету бөлімінің жетекшісі Марсель Жетпісбаев Үмбетәлиевті үйіне іздеп келуі мүмкін деген кадрлар көрсетіледі. Белгілі болғандай, олар бір сағат бұрын Ішкі істер департаменті басшысы орынбасарының бала салған дипломды атап өту үшін мейрамханалардың бірінде бас қосады. Дастархан басында әзілдесіп отырғандар ақыры бір-бірімен сөзге келіп қалады. Тілге келген тараптар кейін тарқасады. Бірақ Бектұрғанов пен Жетпісбаев өш алмаққа Үмбетәлиев Әлиевтің үйіне іздеп келген көрінеді. Сол жердегі жанжалдан екеуі де пышақ жарақатын алып ауруханаға түседі. Іс насырға шапқан білген Мұрат Үмбетәлиев іс суытып, бір аптадан соң өз еркімен әріптестеріне берілген еді. Ол осылайша жәбірленуші жақтан кінәлі болып шыға келдім дейді. Нұрайын Рахай, Ғанайдар Қолов, Информбюро, Жамбыл облысы.